Таяуда Ордабасы алаңындағы мешітке жиналған жамағат у-шу болды да қалды. Қала тұрғындары көліктерін сыртта қалдырып, намазға кіргенде бір жас жігіт көліктерін есігін ашқан, сөйтіп ішіндегі бағалы заттар тонамақ болады. Күдіктінің бұл әрекеті жедел басқару орталығының бейне камераларына жазылып қалды дейді тәртіп сақшылары, сөйтіп күдіктіні ұстап алған. Машинаның автокөлігін бәрін ашып, ішіне қарап ақтарып жүрген ғой, мынада бір екі машинаны. Не үшін аштың машинаны, досым? Асқан жоқ па? Ау? Асқан жоқ па ешқандай? Сәтсе бар ғой, сәтсе бар ғой, соғдың камерасында. Соғдың камерасында бар ғой. Ашқан мойындайсың, мойындамайсың басын, машинаны ашқан. Ау? Фиксация бар деп отыр бұнда. Фиксация бетіңе қойып береді, өзің мойындайсың. Кешірші деп жылан жұмады. Ұсталған жігіт, мен ешқандай көлікті ашқан жоқпын деп отыр. Өзі әскери комиссариат жақта тұратын көрінеді. Қазір полиция қызметкерлері осы әрекетті тексеріп жатыр. Ал Қаратау аудандық полиция қызметкерлері таза қала акциясын жалғастыруда. Тәртіп сақшылары ұсақ құқық бұзушылық әрекеттерді, яғни қоғамдық орындарды бүлдіру мен қоқыс тастау секілді әрекеттерді анықтауда. Осы уақытқа дейін 400-ден аса адам жазаға тартылған. Қаратау аудан бойынша қазіргі таңға дейін 427 құқық бұзушылық анықталды. Атап айтатын болсақ, 434-ші бап жаңа ұсақ бұзақылық, жаңа скверлерде, парктерде, аллеяларда мусор тастау, шылым шегу, жаңа бұзақылық жасау бойынша қазір әкімшілік 26 әкімшілік хаттама толтырылып, қазір соттың алдында жауапкершілікке тартылып, қазір азаматтар соттың алдында барып, әкімшілік құқық бұзғанша қамақтарға алынып отыр. Бұған қоса көпшілік орындарда спирттегі ішімдік ішіп, темекі шегетіндер де азаймай отыр. Бұл жолғы рейдте сыра ішкен 40-қа жуық азаматқа айыппұл кесілді. Сонымен қатар қоғамдық орындарда ішкілік ішу 440-шы бап бойынша 39 азаматқа айыппұл салынды қазақстанда. Сонымен қатар қоғамдық орындарда 441 бойынша темекі шегу салынған жерлер темекі шегу болып табылады. Ол бойынша 120 адамға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері түнгі рейд барысында теміржол вокзалы маңында жүрген жеткіншектерді көреді. Инспекторлар олардың ересектердің ертеуінсіз не себепті жүргенін сұрау барысында ата-аналары да келіп қалды. Сөйтсе барлығы қонақтан келе жатыр екен. Ал бұл балалар алға қарай озып кеткен көрінеді. Полицейлер үлкендерге заңның талаптарын түсіндірді. Оны сіздер сұрайтын болса, Шымкентте Ақпан Батыр және Мәделі Қожа көшелерінің қиылысында жол апаты тіркелді. Мұнда Audi және Opel көліктері соғысып қалған. Оқиға сенбі күні кешкі сағат 7-лер шамасында болды. Куәгерлердің шақыртуы бойынша оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлері келген. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің кінәлі екенін анықтап жатыр.